Тайорада Актаудагы нөмірі 7-ші мектеп лицейінде билингвалды, яғни қос тілді сыныптар ашылады. Қазір француз тілі пәнінен аптасына бір рет факультатив сағаты жүріп жатыр. Оған 5-ші, 6-ші сыныптардың 60-қа жуық оқушысы барады. Жеткіншектерге Францияда тағылымдамадан өткен ұстаздар сабақ береді. Оқушы санының артуына қарай алдағы уақытта дәріс уақытын ұзарту жоспарда тұр. Білім ұясына бүгін Қазақстандағы Франция елшілігінің өкілі арнайы барып, балалармен еркін форматта пікір алмасты. Маңғыстаулық тілшіміз Талғат Исламұлын тыңдайық. Факультатив сабағы балаларды француз тілінде еркін тақырыпта сөйлеуді үйретеді. Сөздік қоры молайған соң математика, физика, химия, биология пәндерін қазақ және шет тілде қатар оқи бастайды. Айзия мен Гүлзия Нұртазиналарда білімге зейінді оқушылар қатарында. Егіздердің француз тілін меңгеріп жүргеніне жарты жылдан асқан. Мы узнали, что во Франции можно поступить в университет. Мектепті үздік аяқтаған түлектерді Францияның жоғары оқу орындарына түсуіне мүмкіндік берілуі бізді қызықтырады. Екеуміздің арманымыз бір. Еуропа елдерінде дамыған медицина саласын зерттеп, тест дәрігері болғымыз келеді. Мектеп лицейдің екі мұғалімі былтыр Францияның Виши қаласында 10 күндік тағылымдамадан өтіп келген. Оларды Клермон-Феран университетінің ұжымы арнайы шақырыпты. Ақтаулық ұстаздар математика және француз тілдері пәндерін оқыту бағдарламасымен танысып тәжірибе жинақтаған. Францияның Қазақстандағы елшілігі өкілінің сөзінше, бұл пилоттық жоба. Екі жақты келісімшарт негізінде әзірге Астана мен Алматыда жүзеге асуда. Енді бұл тізімге Ақтау қаласы қосылды. Проект состоит в том, чтобы открывать билингвальный класс. Жоба аясында әлемнің бірқатар елінде билингвалды сыныптар ашылды. Бүгін Қазақстан бойынша 3-ші білім ұшағында өз жұмысын бастағалы тұр. Келешекте математика, тағы басқа пәндердің мемлекеттік және француз тілінде қатар өтетіндігі бізді қуантады. Үздік ұстаздар мен оқушылардың Франциядағы жоғары оқу орнында білім алу үшін қолдауға дайынбыз. Шараның маңызды бөлімі балалардың шетелдік дипломатпен емін-еркін тілдесуі болды. Жас буынды Еуропа елінің оқу бағдарламасы, ас мәзірі, тіптен футбол командасы аса қызықтырды. Оқушылар сұрағының француз тілінде қойылуы елшілік өкілін тәнті етті. Кейбір сауалға әзілмен жауап қайырып, сөз соңында жеткіншектерді шет тілін үйренуге шақырды. Талғат Исламов, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24.